Құрметті жамбылдықтар, Жамбыл облысы әкімінің қолдауымен облыстық мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы Кенен Әзірбаев атындағы Жамбыл облыстық филармониясының ұйымдастыруымен Елбасымыздың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру, Ұлы даланың жеті қыры» атты мақалаларын ілгерілету, облыс деңгейінде үздік өнерпаздарды анықтау мақсатында бірінші облыстық «Талас толқындары» атты музыкалық өнер фестиваліне қатысуға шақырамыз. Фестивальге Ықылас Дүкенұлы атындағы облыстық жезкей қобызшылар конкурсының, облыстық би керуені хореографиялық ансамбльдер конкурсының, облыстық «Жаңарған Жамбылым» эстрадалық әншілер конкурсының, Кенен Әзірбаев атындағы республикалық «Шырқа дауысым» дәстүрлі әншілер конкурсының облыстағы жеңімпаздары, тағы басқа өнерпаздар қатыса алады. Фестиваль 12-13 қыркүйек аралығында Тараз қаласында өтеді. Танымал болғың келсе, бізге қосыл, жүлдеге ие бол. Үздіктерді анықтайтын өнер фестивалін бірге тамашалайық, ағайын.